Сәлем достар! Бүгін сіздермен Мари Кондо әдісі бойынша киім жинау үлгісін көрсеткім келеді. Мари Кондо ол жапон жазушы қызы. Бір емес 4 бірдей үй жинау, ретке келтіру туралы кітаптың авторы. Мари Кондоның қағидасы бойынша бізді қоршаған әрбір зат, үстіміздегі киім, әрбір ыдыс, әрбір заттың барлығы бізге тек қана қуаныш сыйлап тұруы қажет деп ойлайды. Олай болса, Мари Кондо әдісі бойынша киім жинау үлгісін көрсетейін. Ең алдыменен үйдегі барлық киімдерді шығарамыз. Спальнидағы, детскийдағы, балкондағы, жоғарыдағы деген киімдердің барлығын шығарасыздар. Сосын 4 топқа бөлесіздер. Осы сезонда киетін қыстық киім, жаздық киім, сосын қысқарған киімдер. Қысқарған киімдерге соңғы 1 жылда кимеген киімдеріңіз, қымбатқа алып тастауға қимай жүрген киімдеріңіз, киілмейтін қысқарған киімнің барлығын осы қысқарған киімдер тобына қойсаңыз болады. Мына жерде сіздерге балалар киімін үлгі ретінде көрсеттім. Осылай бөлесіздер. Содан кейін барып киімдерді жинаймыз. Жалпы Мари Кондо қағидасы бойынша әрбір бөлмені бөлек-бөлек, детскийді бөлек, спальниді бөлек жинамай, барлық бөлмедегі заттарды категория бойынша жинап шығу. Мысалға киімдер, ыдыстар, химиялық заттар деген сияқты бөліп жинайсыздар осылай. Мен киімдерменен қоса осылай сүлгілерді, төсек жаймаларын тоже жинап шықтым. Бұл жерде қажетсіздерін, ескіргендерін тастадым. Бір лайфхак болсын, достар, егер сіздер сумкада сақтайтын болсаңыздар, киімдеріңізді, қыстық киімдерді, онда қағазға осылай жазып, скотчтап қойсаңыздар болады, іздеген кезде оңай табылу үшін. Мен жерде детский киімдер, жаңағы киілмейтін қысқарған киімдері, бұндай заттарыңыз болса, OLX-қа қойсаңыздар болады, немесе біреулерге беруге болады. Ал мына жерде пакеттегі ол мүлдем тасталатын киімдер, яғни ескірген киімдер. Егер жазылатын болса, осылай сумкаға да жазып қоюға болады. Мари Кондоның айтуы бойынша әрбір затты тастардың алдында ол затқа рахметімізді айтып, оны киіп өткізген сәттер үшін рахметімізді айтып тастауымыз қажет деп санайды. Міне достар, Мари Кондо әдісі бойынша киімдерді реттестіріп шықтым, жеңілдеп қалдым. Егер ұнаса каналға тіркеліп, лайк басыңыз. Келесі видеода Мари Кондо әдісі бойынша киімді қалай бүктейміз, қалай ыңғайлы етіп бүктейміз, сол бойынша бөлісетін боламын. Сау болыңыздар.